Сәлем, достар! Сенің мен Рамазан. Достар, короче, андай мен ойнап жүрген косплейға қалай андай кіретінін қазір көрсетемін сіздерге. Қазір любой ат керек, жазыңыздар, бірақ ол, достар, ағылшынша болу керек, орысша сондай болмау керек. Ағылшынша жазыңыздар аттарыңызды. Мысалы, «hello» деп жазып қойсаңыздар болады. Ал енді мына жақтан қазір қайда Play Kaz, қайда Play Kazland? Міне, достар, Play Kazland деп тұр, бірақ ол емес. А, міне, достар, былай жазып тұр: күн сайын жаңарту. Міне, mint mkp host ru .ru. Достар, скриншоттап алыңыздар или бірдеңе істеп алыңыздар. Короче, мен қазір АФК 3 секунд тұрамын, санаймын: бір, екі, үш. Ал енді портты жаттап алыңыздар. Порт оп оңай, достар: 2, 2, 2, 2, 2, 5, 2, 5, 5 рет екіні басасыздар. Ал кіресіздер. Косплей деп тұр. Әнші қазір кіргенше дейін, достар, қалай бұл қалай регистрация етеді дейсіздер. Мысалы, былай регистрация етесіздер: 1, 2, 3, 4 деп, мысалы, регистрация ете аласыздар. Мынау жүксұрын маған не істеп жатыр? Бұл жақта бір адамдар жүреді. Короче, достар, былай жасаласыздар. Мысалы, қазір, достар, бір кодты ұмытпаңыздар. Ұмытып кетсеңіздер, ұмытып кетпеу керек, достар. Былай жазсаңыздар болады. Былай жазып, код осындай болады сіздерде, достар. Короче, сіздер регистрация етсеңіздер, игроктармен не істей алмайсыздар, игроктармен сөйлесе алмайсыздар. Достар, айтпақшы, маған бір адам рахмет, қазір рахмет. Қазір, достар, ол маған не берді десеңіздер, ол маған көп ақша берді. Рахмет, бро. Достар, осымен видеоны аяқтаймын. Достар, осы жерде добрый игроктар бар, ой, ой, андай нелер, добрый кейбіреулері. Короче, достар, осымен видеоны аяқтаймын. Сенімен болған мен, Рамазан. Қош сау.